Сәлем достар! Бүгін сіздерге жидектерден жасалынатын өте пайдалы сусын компоттың рецептісін ұсынамын. Құрамы: мұздатылған шие, черешня үлкен шие, қарақат, арония, таңқурай, малина, ирга және мүкжидек, 200 грамм қант. Алдымен жидектердің барлығын қантпен араластырып алайық. Қайнатпаны отқа қойып 30 минутқа қайнатамыз. Достар, біздің қайнатпамыз дайын болды. Жидектерден жасалынған. Мен суытып алдым. Қазір дәмін көретін боламыз. Түсі қандай әдемі. Осылай жылы күйінде немесе тоңазытқышқа салып салқындатып ішсеңіздер болады. Өте пайдалы. Дәмі сондай тамаша. Жидектер компоты ұнап жатса, менің рецептім, үйлеріңізде жасап көріңіздер. Бүгін менімен болғандарыңызға көп рахмет. Рецептерім ұнап жатса, каналыма тіркеліп, қоңырау басып, жақсы пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған мен Лида. Каналымда келесі кездескенше күн жақсы болсын.